Маслодел серіктестігі орталық Азиядағы ең ірі сүт өңдеу зауытын айналмақ. Бүгінде кәсіпорында сүт өңдеуге арналған үшінші желінің құрылысы қызу жүріп жатыр. Жұмыс барысымен облыс әкімі Құмар Ақсақалов арнайы барып таныстым. Кәсіпорында өткен жылы ғана екі бірдей жаңа өндіріс желісі іске қосылған болатын. Ауқымды жобаны іске асыруға 4,5 миллиард инвестиция бағытталған. Қомақты қаржыға сүт пен қаймақ өңдейтін швециялық қондырғы сатып алыныпты. Жаңа орында 85 адам жұмыспен қамтылды. Енді осы жылдың желтоқсанында үшінші желі іске қосылуы тиіс. Бір жарым айдан соң сүт өңдеу желісін іске қоспақшымыз. Мұнда біз айран және суған ұқсас өнімдермен пастерленген сүт өндіретін боламыз. Мұндай өндіріс түрі еліміздің ешбір өңірінде жоқ. Жұмыстың барлығы автоматтандырылған. Мамандар техниканы тек басқарып отырады. Павел Селивановтың сөзінше, жаңа желі іске қосылған кезде кәсіпорын тәулігіне 750 тоннаға дейін сүт өңдейді. Бұл көрсеткіш сүт зауытының орталық Азиядағы ең қуатты өндіріс ошағына айналуына мүмкіндік береді, деді облыс әкімі Құмар Ақсақалов. Қаламыздағы ең ірі сүт қайта өңдейтін зауыттардың реконструкция жұмыстары жүргізілді. 15 миллиард теңге инвестиция тартылды. Тек қана маслодел зауытына биылғы жылы сол 5 миллиардтың көлемінде үшінші линия қосылмақ. Нәтижесінде күн сайын 750 тонна сүт қайтадан өндіретін болады. Ол 750 тонна деген Қазақстанда, тек қана Қазақстанда ғана емес, ол Орта Азиядағы ең ірі зауыт болмақ. Үшінші линия декабрьде қосылғанда тағы да 100 жаңа тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Сондай ақ маслодел серіктестігінің май экстракциялау зауыты тұрғызылуда. Келешекте майлы дақыл өңдейтін заманы өндіріс ошағының құрылысы қызу жүріп жатыр. Нысан қаланың солтүстік бөлігінде орналасқан өнеркәсіптік аймақтан орын тепті. Құрылыс жұмыстары өткен жылы бастау алған. Ірі кәсіпорын 11 блоктан тұрады. Онда дән қабылдайтын, сақтайтын әрі экстракциялайтын бөлімдер болады. Идет все по графику. Құрылыс жұмыстары кестеге сай жүріп жатыр. 150-ден астам құрылысшы тартылған. Бүгінде шаруаның 30% тындырылды. Келесі жылдың соңына қарай зауытты іске қосып, сынақтан өткіземіз. Бұл өндіріс ошағы да Орталық Азиядағы ең ірі зауыт болмақ. Жоспар бойынша кәсіпорын тәулігіне 1,5 тонна рапс, зығыр мен күнбағыс майын өндірмек. Ал жылдық қуаттылық 400 мың тоннаға дейін жетеді, деп топшыланып отыр. Шикізат өңірімізде жеткілікті, соны барынша пайдалана білуіміз қажет, деді өңір басшысы. Біз үшін өте маңызды жоба, өйткені май дақылдарын біз көп егіп, барлық өндірілген өнімді біз қайтадан өндіру керек, біз осындай зауыттар арқылы. Нәтижесінде 90%-ке дейін біз қайта өңдейтін өнімін көтеріп отырмыз осы зауыт қосылуымен. Бұл зауыттың қосылуы келесі жылдың декабрь айында жоспарланған. 200-ден аса тұрақты жұмыс орын ашылмақ. Сөз соңында айта кетейік, ірі жобаны жүзеге асыруға 21 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалмақ. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, МТРК.